Кеш жарық құрмет көрермен қауым. 24 кезетін тікелей эфирінде Prime Time студияда Арман Балтабайұлы. Арна тілшілер әзірлеген бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Сонымен бүгінгі хабарымызда. Сауда, инвестиция, энергетика, көлік логистикасы. Орталық Азия, Германия ынтымақтастығының жаңа кезеңі басталды. Еуропа елімен серіктестік Қазақстанда тың жобаларға серпін береді. Елімізде жұмысшы құқығын қорғауда олқылықтар көп. Биыл елде міндетінен тыс еңбекке тартылғандар саны 300 артқан. Тоқтатылса қандай пайда шығындануға болады? Қостанай облысында тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға пәтер кілттері табысталды. Бұл жолы арқалықта баспанасыз қалған отбасыларға 5 қабатты үй қолданысқа берілді. Неміс компаниясы Шығыс Қазақстан облысында литийді игеру және өңдеу бойынша инвестициялық жобаны іске асырады. Оның құны 500 миллион доллардан асады. Жалпы елімізде сирек кездесетін металдардың қоры жетерлік. Бүгін Астанада өткен Орталық Азия плюс Германия саммиті барысында мемлекет басшысы Алмания елінің компанияларын Қазақстанда геологиялық барлау және игеру жұмыстарын бірге жүргізуге шақырып, шикізатты технологияға айырбастау қағидаты бойынша серіктестік орнатуды ұсынды. Келелі-кел сөздер барысында тағы қандай мәселелер қаузалды. Тілшіміз Риат Шонидің бейне материалында. Батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті жалғайтын тоғыз жолдың торабында орналасқан Орталық Азия елдерімен бүгінде әлемнің жетекші мемлекеттері сан салада әріптестікті нығайтуға мүдделі. Себебі бұл аймақтың табиғи ресурстары мол, ашылмаған әлеуеті зор. Мәселен, Қазақстан мен Түркменстанның мұнай-газ секторы аймақтың энергетикалық әлеуетін күшейтеді. Бұл жағдай Орталық Азияны жаһандық энергетикалық қауіпсіздіктің маңызды ойыншысына айналдырады. Әлеует ауыл шаруашылығы саласында да зор. Сондықтан да экономикасы қарқынды түрде дамып келе жатқан елдермен келелі келіссөздер жүргізу өзіндік бір маңызға ие болып отыр. Орталық Азия бестігі мен Германия. Бұл осы форматта өтіп жатқан екінші саммит. Берлинде басталған келіссөздер Астанада жалғасын тапты. Сауда, инвестиция, энергетика, көлік логистикасы – бұл күн тәртібінде тұрған өзекті мәселелер. Үстел басына жиналған басшылар да Еуропа одағының ірі экономикасы саналатын Германиямен осы тақырып төңірегін терең талқылауға жиналды. Жиында шыққан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін Орталық Азия Германия форматындағы көпжақты ынтымақтастық тарихында жаңа кезең басталатынын айтты. Социально-экономический, научно-технологический прогресс Германии. Германияның әлеуметтік экономикалық, ғылыми-техникалық тұрғыдан дамуы көптеген мемлекетке жақсы үлгі. Неміс технологиясы мен инвестициясы экономиканың түрлі саласына оң әсер етіп отыр. Біз Германияның өңіріміздегі барлық мемлекетпен тең құқылы серіктестікті дамытуға ниет танытқан жоғары бағалаймыз. Оған Германияның социал-демократиялық партиясы қабылдаған Орталық Азия байланыс және мүмкіндік атты бағдарлық құжаты дәлел бола алады. Германия терең индустрияға басымдық берген ел. Кәрі құрлықтың негізгі ғылыми-технологиялық әлеуетіне ие. Сондықтан да әлемнің ең дамыған мемлекетімен серіктестік орнату осы аймақ елдері үшін басты басымдық болмақ. Осы ретте президент ортақ мүдделерге ден қоя отырып, бірлескен жұмыстарды жемісті атқаруға шақырды. Первое это увеличение товарооборота. Бірінші, тауар айналымын ұлғайту. Бірлескен өңірлік жобаларды тиімді іске асыру есебінен сауда көрсеткішін арттыру, тауарлар номенклатурасын кеңейту маңызды міндет. Мәселен, Қазақстан Германияға сомасы 850 миллион долларды құрайтын тауардың 100 түрі бойынша экспорт көлемін ұлғайтуға дайын. Келесі басымдық ол энергетика. Бүгінде Қазақстан Германияға айына 100 мың тонна көлемінде мұнай жеткізіп отыр. Еліміз неміс нарығына тасымалданатын қара алтын экспортын арттыруға да әзір. Әрине, Алмания тарапынан қызығушылық болса, сол себепті Қасым-Жомарт Тоқаев көмірсутегін ұзақ мерзімді және тұрақты жеткізуді қамтамасыз етуде германиялық серіктестердің қолдауына алдағы уақытта да сүйінетінімізді жеткізді. Сондай-ақ президент неміс тарапын жасыл энергетика бағытындағы стратегиялық жобаға да қатысуға шақырды. Для устойчивого прогресса наших государств. Елдеріміздің орнықты даму үшін энергияның баламалы көздеріне ауысудағы бірлескен қызметімізді жандандыра түсу маңызды деп санаймын. Сутекті энергетика саласында өзара тиімді ынтымақтастық орнатуға дайынбыз. Еліміз Өзбекстанмен және Әзербайжанмен Каспий теңізінің табаны арқылы Еуропа елдеріне қарай жасыл энергетиканы жеткізу желісін салу жобасын пысықтап жатыр. Германиялық серіктестерге осы стратегиялық жобаға қатысу мүмкіндігін қарастыруды ұсынамыз. Каспий теңізі Еуропа мен Азияның тоғысқан жерінде орналасқан. Бұл оны геосаяси тұрғыдан маңызды етеді. Әсіресе көлік логистика саласындағы маңыздылығы соңғы жылдары еселей түсті. Осы ретте президент орта дәліз бағытын одан әрі дамытудың инвестициялық тұрғыдан әлеуеті зор екендігін атады. В том числе в части модернизации и цифровизации портов.
Атап айтқанда, Каспий теңізіндегі порттарды жаңғырту және цифрландыру, жүк терминалдарын салу ісінде мол мүмкіндік бар. Орталық Азия мен Еуропаның көлік логистика жүйесін одан әрі интеграциялау маңызды міндет болып қала береді. Қазақстан Global Gateway бағдарламасы аясында орта дәлізді дамыту үшін еуропалық серіктестердің 10 миллиард евро бөлу туралы шешімін құптайды. Осы бағытты трансеуропалық көлік желісімен және Global Gateway стратегиясымен ұштастыруда Германия тарапы қолдау көрсетеді деп сенеміз. Жер жаһанға неміс автокөліктерімен танылған Германия әлемде жетекші өнеркәсіптік экономикалардың бірі. Сондықтан да технологиялық өнімдерге деген сұранысы жоғары. Оның үстіне немістер баламалы энергия көздеріне басымдық берген, яғни электромобильдер өндірісі, түрлі электроникаларды шығару жағы оң жолға қойылған. Бұл үсте әрине сирек кездесетін металдар көптеп қажет, бірақ Германияда олардың табиғи қоры өте шектеулі. Сол себепті импортқа тәуелді болып отыр. Ал технологиясы дамыған немістерге Қасым Жомарт Тоқаев оны шикізатқа айырбастауды ұсынып, осы қағидат бойынша серіктестік орнатуға шақырды. Себебі біздің елде сирек кездесетін металдардың қоры жетерлік. Казахстан приглашает немецкие компании к совместной геологоразведке. Қазақстан Германия компанияларын сирек кездесетін металдарды геологиялық барлау және игеру жұмыстарын бірге жүргізуге шақырады. Өңірдегі кенді бастапқы және қайта өңдей отырып, шикізатты технологияға айырбастау қағидаты бойынша серіктестік орнатуды ұсынамыз. Бұл орайда HMS Bergbau компаниясының Шығыс Қазақстан облысында литийді игеру және өңдеу бойынша инвестициялық жобаны іске асыруын құптаймыз. Оның құны 500 миллион доллардан асады. Біз еліміздің аумағында бағалы және түсті металдардың кен орнын барлап, игеру үшін германиялық инвесторларға қолайлы жағдай жасауға дайынбыз. Еуропалық серіктестеріміздің қолдауымен Қазақстанның технологиялық болжау орталығы базасынан сирек кездесетін металдар бойынша өңірлік зерттеу орталығын құрған жөн деп санаймыз. Сонымен қатар саммитте жасыл энергияға көшу мен су ресурстарын сақтау жайы да сөз болды. Климат өзгеруінің салдарымен күресу, экологияны жақсарту, су энергетика саласының тиімділігін арттыру мәселесінде Германия ұзақ жылдар бойы Орталық Азия елдерінің сенімді серіктесі болып келеді. Яғни немістер бірнеше бағдарламалар мен бастамалар ұсынып, бірқатар маңызды жобаларға қолдау білдіруде. Қазақстан қазір халықаралық аралды қорғау қорына төрағалық етіп отыр. Осы ретте Арал теңізі бассейні елдеріне көмек көрсету жөніндегі іс-қимыл бағдарламасы мен Орталық Азияның орнықты дамуы үшін қоршаған ортаны қорғаудың өңірлік бағдарламасын жүзеге асыру аясында серіктестікті жандандыруды ұсынады. Біздің пікірімізше, қордың қызметі өңірдегі орнықты даму мен өркендеуді қамтамасыз етеді. Орнықты егіншіліктің аймақтық орталығын құру жөніндегі бастама өте өзекті. Бұл бастаманы бүгінгі кездесуге қатысушылардың бәрі қолдайды деп ойлаймын. Халықаралық қауіпсіздік пен тұрақтылық жайы. Қазіргі күрделі геосаяси жағдайда бұның маңыздылығы ерекше арта түсті. Сондықтан да президент бұл мәселелерді көпжақты ынтымақтастықтың бір бөлігі ретінде ұдайы назарда болатынын атап өтті. Елдеріміз санқырлы форматта, оның ішінде Біріккен ұлттар ұйымы аясында тығыз қарым-қатынас жасайды. Біз алдағы уақытта да әлемде баламасы жоқ осынау әмбебап ұйымның терроризммен, экстремизммен, заңсыз көші-қонмен және климаттың өзгеруімен күрестегі, сондай-ақ бітімгершілік пен қарусыздандыру ісіндегі күш-жігерін толықтай қолдауға ниеттіміз. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымын реформалау үдерісіне де белсене атсалысуға дайын. Бірқатар дамыған мемлекет, соның ішінде Германия, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшелерінің қатарында болуға әбден лайық. Біріккен ұлттар ұйымы жайын қаузаған Қасым Жомарт Тоқаев орайлы сәтті пайдалана отырып, 2027-2028 жылдары ұйымның қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне кандидатурасын ұсынған қырғыз бауырларымызға табыс тіледі. Президент Қырғызстан Орталық Азияда және одан тысқары жерлерде тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайтуға айтарлықтай үлес қоса алады деді. Ал сөз соңында мемлекет басшысы жиында айтылған барлық ұсыныс бүгін қабылданатын бірлескен декларациядан көрініс табатынына сенім білдірді. Риат Шони, Марат Диханбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Бүгінгі отырысқа қатысушылар саммиттен кейін Германияның ірі бизнес өкілдерімен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Орталық Азия елдерінің президенттерімен неміс компанияларының басшыларына ілтипат білдіре отырып, бүгінгі жиын саңғырлы серіктестікті дамытудың жаңа кезеңіне жол ашқанын атап өтті. Сондай-ақ Орталық Азия қарқынды дамып келе жатқан әлеуеті орасан әрі өзара тиімді серіктестікке мол мүмкіндік ашатын аймақ екеніне тоқталды. Одан бөлек экономикалық кеңес құру туралы ұсынысты қолдап, аталған орган өзара ықпалдастықтың орнықты институционалдық базасын қалыптастыруда белсенді рөл атқара алатынын жеткізді.
Германияның федералды канцлері Олаф Шольцтің елімізге жасаған сапары бірқатар саладағы байланысты нығайта түсті. Құны 6 миллиард доллардан асатын келісім жасалды, әсіресе ауыл шаруашылығы назарда. Серіктестік аясы Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі, құзырлы министрлер және бизнес өкілдерінің неміс әріптесімен әріптестерімен өткізген дөңгелек үстелде талқыланды. Германия канцлерінің елімізге ресми сапары аясында жасыл сутегі өзге де салалар бағытында стратегиялық серіктестік бойынша келісім жасалды. Жалпы құны 6,1 миллиард доллардан асатын 30-дан аса құжатқа қол қойылды. Келісімнің 3 миллиарды Бәйтерек ұлттық компаниясы тарапынан жасалған. Үш құрылымда бұл банағы аграрлық секторға өте маңызды көңіл бөлініп отыр. Бұл енді өзіңіз білесіздер, неміс елінің манағы экономикасы және технология дамуы өте биік. Қазақ-неміс қатынасы жаңа деңгейге көтерілді. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр қатысқан дөңгелек үстел нәтижесі осыған дәлел. Хелаба неміс банкі Қазақстан мен Германия арасындағы инвестициялық жобаларды қаржыландырып келеді. Қазақ экспорт әсіресе шикізаттық емес өнімдерді экспорттауға көңіл бөледі. Яғни қайта өндеуге ден қойылады. Біз Қазақстанның өнімдерін Орталық Азия тіпті Еуропаға шығаруға қолдау білдіреміз. Енді ауыл шаруашылығы техникасын жаңартып, егістік кешендер мен топырақты өндеуге мүмкіндік туады. Бұған шаруалар дән риза. Біздің салада жақсы техниканы қолдану өте маңызды. Бүгін ұлттық компаниялардың арқасында келісім жасадық. Заманауи үлгідегі комбайндарды сатып аламыз. Осылайша жұмысымыз нығайып, өнімділік арта түседі. Тың жобалар заманауи технологияларды енгізуге, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Ал Бәйтерек холдингі ел экономикасын дамытуға бағытталған бастамаларды қолдауға дайын. Мерей Мұратханқызы, Наурызбай Құрманғазы, 24 кезет. Германияның Қазақстан мен жалпы Орталық Азия мемлекеттерімен тығыз қарым-қатынас орнату жөніндегі әңгімемізді одан әрі бүгінгі студиямыздың қонағы саясаттанушы Жанерке Қайратқызымен жалғастыратын боламыз. Жанерке ханым, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен Германияның Қазақстан мен арадағы тығыз қарым-қатынасы, жалпы Орталық Азия мемлекеттерімен тығыз қарым-қатынасы, мына сіздің ойыңызша қандай болашағы зор, мүмкіндіктері бар? Мүмкіндіктер ашып отыр. Жалпы алып қарайтын болсақ, осы биылғы мына жоғарғы деңгейде кездесулердің санының өзі, Орталық Азия саммиттарының санының өзі және осы Орта Азия плюс 5 плюс форматының орнауы осы біздің Орта Азия аумағымыздың қаншалықты басқа жаңағы ірі мемлекеттер үшін маңызды екенін көрсетіп отыр. Германиямен болып отырған бұл бірінші саммит емес, былтыр Берлинде өткен еді, биыл жаңағы екінші мәрте өтіп отыр. Бұл жүйелі түрде бір қарым-қатынасты жүйелі түрде үлкен стратегиялық бағыттауға бағыттаудың бір жолы деп ойлаймын. Өйткені белгілі жаңағы ірі стратегиялық шешімдер олар бетпе-бет кездесу барысында ғана жүзеге асады, ал дипломатиялық қарым-қатынас өз бетімен әрине орнайды, ол бұрыннан орнаған. Алайда нақты бір шешімдер осындай жаңағы жоғарғы деңгейде кездесулердің барысында орын алады және осындай жоғары деңгейде кездесулердің жиі болуы бұл жалпы Орта Азияға деген қызығушылықты көрсетеді. Жалпы алып қарайтын болсақ, Германияның Орта Азияға қатысты саясаты бұл Евроодақтың сыртқы саясатымен тығыз байланысты және одан алысқа кетпейді деп айтуға болады. Жалпы көбінде мына сарапшылар Евроодақты Америкамен бірлестіре жаңағы батыс деп қарастырады. Көбінде сыртқы саясатта қайшылық болмайды. Алайда қазіргі мына 2019 жылы Евроодақ өзінің жаңа стратегиялық сыртқы саяси стратегиясын Орта Азияға байланысты жаңартады. Өйткені 2007 жылы бірінші стратегиясы қабылданған болатын, 2019 жылы бұл стратегияны жаңартады. Және бұл стратегиядан байқаған өзгеріс бұл ақштан жаңағы тәуелсіз Орта Азиямен өзінің бір жаңағы тәуелсіз қарым-қатынасын құруға бағытталды деп айтып отыр. Өзіндік жолын таңдап отыр. Өзіндік жолын, иә. Ал енді бұл траектория қайда апарады? Бұл Орта Азия мен Германия арасындағы байланыс ары қарай қалай дамиды дегенді қарайтын болсақ, бұл жерде әзірге енді Германиямен сауда-саттықтың көлемі көп емес. Өйткені ол 4 миллиард, енді тек Қазақстанды алып қарайтын болсақ, бұл 4 миллиард долларды құрайды. Және президент өзінің жаңа кездесуінде баса айтқаны, бұл сауда айналымды ұлғайту керек, өйткені бұған ұлғайтатын әлеует бар. Алайда атап өткенде, мысалы, 2022 жылмен салыстырған кезде жалпы Қазақстанның Германияға экспорты шамамен 40% пайызға өсті.
Бұл себебі Германия өзінің энергетикалық стратегиясында өзгерістер жүргізді, жаңа құрылымдық өзгерістер жүргізді импорт бойынша. Сол себепті Қазақстанның мұнай өнімдерін экспорттауда үлесі артты. Арқарайда бұл әлеуетті артыруға мүмкіндік бар. Сол себепті Германияға Қазақстан және жалпы Орта Азия мемлекеттері бірінші орайда бұл жаңағы энергия көзі ретінде жаңағы үлкен сенімді серіктес деп қарауға болады. Сонымен қатар Германияда белгілі жаңағы химия өнеркәсіп өте жақсы дамыған, ауыр өнеркәсіп, машина жасау өнеркәсібі бұлар өте жоғары деңгейде дамыған, алайда соңғы мына 2017 жылдан бастап жалпы Германияның экономикасы бір жаңағы баяу даму жолында, сонымен қатар соңғы 2 жылда өлі рецессияға түсті деп айтып жатыр. Биылға жоспарланған жаңағы даму жоспары, егер алдыңғы жылы 1,3% деп жоспарланған болса, жалпы ішкі өнімнің өсімі қазір оны 0,3%-ға дейін түсірді. Сол себепті қазір экономика, бұл айтқанда, кризистік кезеңді басынан өткізіп жатыр. Сол себепті бұл кризистан, тығырықтан шығу үшін Германияға ең басты жаңағы рөлде бұл энергетикалық жаңағы серіктестердің қажет болуы. Осы орайда енді Қазақстанның жалпы Орта Азия мемлекеттерінің бұл серіктестікті нығайтуда мүмкіндігі әлеуеті зор. Ал Германияға өзінің экономикасын құтқару үшін қалай болғанмен де ресурстарға тәуелділігі басым болып тұр қазір. Сол себепті бұл ресурсқа тәуелділігін қалайда бір жолмен шешу керек. Кешіріңіз, Жанерке ханым, осы орайда бір сұрақ туындап отыр. Жалпы Германияның экономикасы Еуропадағы, енді батыс Еуропадағы нөмір бірінші экономикалардың бірі деп сеніммен айта аламыз. Десек те Қазақстанмен арадағы экономикалық қарым-қатынаста Германияда бірінші орында тұрған емес, тұрған жоқ. Солай емес па? Не себептен Германияны таңдап отырмыз? Неге мысалы үшін өзге де Еуропада алпауыт мемлекеттер бар? Жалпы неге Германияны таңдамыз дегенде, біз енді көп векторлы саясат, барлық мемлекеттермен дипломатиялық сауда-саттық қарым-қатынас дамып жатыр, бірақ соның ішінде біздің экспорт Германияға бағытталмаған еді. Себебі Германияның негізгі жаңағы энергоресурстарын импорттаушы көзі ол Ресей нарығы болған еді. Алайда белгілі геосаяси жағдайларға байланысты бұл нарықта жаңағы Германия бас тартты, сол себепті Қазақстанға қарай бет бұрып отыр. Ал Қазақстан жаңағы мына экспорттауда мұнай өнімдерін Еуропа нарығына бағыттайды. Қазақстанның жалпы экспортының 70% осы Еуропа мемлекеттеріне бағытталады. Мұнай жаңағы шикізат өнімдерінің 70% Еуроодақ мемлекеттеріне бағытталады. Бірақ оның ішінде Германияның үлесі төмен. Бірақ менің ойымша бұл жаңағы таяу болашақта жаңа қарқынды түрде өседі. Бұл жерде қазір мына бұны экспорттауда тасымал жолдары мүмкін бір кедергі болып тұр. Енді президент айтып өтті, тек қана мұнай өнімдерін емес, сонымен қатар жасыл энергияны тасымалдауды қарастырып отыр. Жаңағы сутегі негізіндегі жаңағы жасыл энергияны Каспи теңізінің түбімен жаңағы желі құру Әзербайжанмен және Өзбекстанмен бірлесе отырып. Осында егер ірі жобалар іске асатын болса, әлбетте онда Германияның Қазақстанның экспорттың құрылымындағы үлесі өсетін болады. Мен ойымша бұған толық Қазақстанның әлеуеті жетеді, өйткені біз жаңа көбінде, мен тағы да айтам, осы мына табиғи ресурстарды бір өзімізге ұят сияқты қабылдайтын еді. Біз тек қана осы ресурстарды экспорттаушы мемлекетпіз деп бізге бір жағынан ұялтатын еді дамыған мемлекеттер. Сендерде технология жоқ, сендер тек қана жаңа шикізат өндіруші елдерсіңдер деп. Алайда қазіргі мына геосаяси жағдай шикізат болмаса технология алысқа бармайтынын көрсетіп отыр. Шикізат пен технология бірлескен жағдайда ғана бір өсім, жаңа технологиялық прогресс, экономикалық өсім болады. Сол себепті екеуі бір-біріне тәуелді. Осыны жаңа біздің президентіміз жақсы атап өтті деп ойлаймын. Ол кісі айтты, технологиялар мен инвестиция ресурсқа айырбас ретінде жүру керек деп. Біз тек қана шикізатты экспорттамаймыз, біз сонымен қатар технологиялардың біздің мемлекетімізге келуін қалаймыз. Өйткені көптеген макроэкономикалық зерттеулер академиялық саладағы көрсетеді, тікелей келген шетелдік инвестициялар, олар көп жағдайда экономикаға өсім бермейді. Өйткені олар жаңағы қосымша құнды экономикадан алып кетеді. Мәселен, британдық немесе германиялық компания келіп Қазақстанда бір өндіріс ашса, сол өндірістен келген пайданың жаңағы мүмкін жұмыс күшіне біраз қалады, бірақ үлкен бөлшегі оның сыртқа қайтадан асып кетеді, экономикадан шығып кетеді. Осы мәселелерге жіті назар аудара отырып, жаңағы
келесі, мысалы, осында жобаларды бірлескен басқа мемлекеттерінен, шетел мемлекеттерінен бірлескен жобаларды жүзеге асырған кезде контрактарда, жаңа келісім шарттарда осы мәселелерді жіті қадағалау керек деп ойлаймын. Және бұл басымдылықты президент те жаңа өзінің сыртқы саясатында, сауда саясатында ұстанып отыр деп ойлаймын. Балық берме, қармақ бер деп отыр ғой. Бір шетінен. Енді мына халықаралық қауіпсіздік пен тұрақтылықты нығайту бағытындағы екі жақты ынтымақтастыққа қысқаша ғана тоқталып өтсеңіз, эфирдің уақыты шектеулі, өкінішке орай. Енді халықаралық қауіпсіздік бүгінгі таңда жаңа өзекті мәселелердің бірі болып тұр. Өйткені қауіпсіздік болмаған жағдайда ешқандай жаңа экономикалық өсімнің де ештеңкенің қажеті болмай қалады. Сол себепті бұл қауіпсіздік жайлы президент те өзінің сөзінде айтып өтті. Өйткені Украинадағы конфликт бүгінгі таңда өзекті мәселе болып тұр. Және бұл өзінің бейбіт шешімін табу керек. Өйткені соғыс, жаңа физикалық соғыспен бұл мәселе ешқашан аяқталмайды деп айтып өтті. Бірақ Қазақстан бейтарап, екі жаққа да бейтарап екенін мәлімдеді. Және сол саясатты ұстанып отыр. Менің ойымша бұл өте жаңағы көреген саясат деп ойлаймын. Бұл конфликтке Қазақстан ешбір жолмен араласып отырған жоқ. Өзінің көп векторлы саясатын ұстанып, конфликтке кірген екі мемлекетпен де ешқандай қатынасын үзген жоқ. Ал Германия Қазақстанмен салыстырған кезде бұл жаңағы бір тарапты ұстанып отыр деп айтуға болады. Бір тарапты ұстанғандықтан Қазақстанға да жаңа белгілі бір мәлімдемелерді жасауға мүмкін кішкене бір қысым болды деп ойлаймын. Алайда біздің президентіміз өзінің жаңағы дипломатиялық біліктілігін көрсетіп, бұл мәселеден шықты деп ойлаймын. Және жалпы біздің Қазақстан, менің ойымша, әлемдік қауіпсіздікті, жалпы біздің Евразия аумағында қауіпсіздікті сақтауға үлкен әрекеттер жасап жатыр. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы аясында және тағы да басқа ұйымдар аясында бұл мәселе әрдайым өзекті және тиісті шешімін тауып келе жатыр. Жанерке Қайратқызы, студиямызға келіп, осындай үлкен мәселеге қатысты өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз. Рахмет. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Елде электр энергиясымен қамтамасыз етудің тиімді жолдары қарастырылып жатыр. Алматы облысының тұрғындарымен кездескен сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай деді. Атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі халықтық штаб өкілдері жұртшылыққа жобаның мән маңызын түсіндірді. Штаб құрамында депутаттар, сарапшылар мен қоғам белсенділері бар. Жоғары палата спикері алдағы референдумның рөлі зор екенін атап өтті. Электр энергиясымен қамтамасыз етудің біз жан-жақты саясатын жүргізіп жатырмыз. Бұл жерде ең басты мәселе біз кешенді түрде жұмыс істеуіміз керек. Солай біз жалпы Қазақстанымыздың дамуына жаңа мүмкіндіктер ашамыз. Сондықтан енді осы үлкен жобаны халықтың талқылауына президентіміз арнайы шығарып отыр. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет саясатының бір айқын көрінісі деп ауызға толтырып айта аламыз. Сонымен қатар штаб өкілдері ірі жылыжайды аралап, отандық кәсіпорындарды энергиямен тұрақты қамтамасыз ету мәселесіне мән берді. Ал шағын және орта бизнес өкілдерімен кездесуде инвестициялық жобаларды іске асыруға ықпал ететін инфрақұрылым жайы талқыланды. Кейін штаб өкілдері Шапық Шөкин атындағы Қапшағай ГЭС-нің қызметін бақылап, еңбек ұжымының пікірін тыңдады. Электр қуатының тапшылығын азайту үшін атом электр станциясының маңызы зор. Жасыл энергетиканы дамытудағы атом технологияларының рөлі тақырыбында өткен жиында атыраулық ғалымдар осындай пікір білдірді. Егер елімізде атом электр станциясы салынса, жылына 20 миллион тонна қалдықтың қоршаған ортаға таралуына тосқауыл болады. Сонымен қатар күн мен желден алынатын энергияда тұрақты емес. Сондықтан атом энергетикасын пайдаланудан бас тартпаған жөн, дейді сарапшылар. Жел, күн энергия көздері, жаңартылатын энергия көздері ол қалай болғанда да желдің өзі белгілі уақытта жел тұрмаса одан энергия алуға мүмкіндік болмай қалады. Күн сәулесі де бұлтты күндері күн шықпай ол жақтан да көмірдің өзіне қазір жаһандық банкілер, шетелдің банкілері көмірге инвестиция салмай жатыр. Жаңартылатын энергия түрлерін атом электр станциясымен екеуін қатар біріктіріп отырып дамыту керек деп ойлаймын. Осы тақырыпта біздің студиямызбен тікелей байланысқа шыққан маман Абай облысынан хабарласып тұр. Ұлттық ядролық орталық атом энергиясы институты филиалының реакторлық құрылғыларды әзірлеу және сынау бөлімінің бастығы Нұржан Мұхамедов мырза. Нұржан мырза, кеш жарық, бізді көріп естіп отырсыз ба? Жақсы естіп тұрмын.
сонымен болашақ энергиясы деп жатырмыз. Егер Қазақстан атом электростанциясынан бас тартатын болса, нарықта қандай кемшіліктер орын алуы мүмкін, сіздің пікіріңізше? Енді қазіргі таңда Қазақстан Республикасында үлкен энергия дефицит байқалуда, энергия тапшылығы. Сонымен осы энергия тапшылық жылда 3% дейін өсіп жатыр. Енді 2035 жылы осы энергия тапшылығы 26,5 гигаватқа дейін құрайды. Сондықтан қазіргі таңда осы атомдық электр станциясын салу ең өзекті мәселе, және де атомдық электр станция өте экологиялық таза энергия көз болып табылады, және де осы атомдық электр станция салу ең оңтайлы шара деп санауға болады. Енді сіз осы саланың мамансыз ғой. Мына реакторлық құрылғыларды әзірлеу, оны басқаруға келгенде біздің қазіргі әлеуетіміз қандай? Қазіргі таңда осы өзіміздің Қазақстан Республикасында үш зерттеу реакторы бар. Оның біреуі Алматы облысында, Алматы қаласында, екі зерттеу реакторы өзіміздің Абай облысы ұлттық ядролық орталық қарамағында. Сондықтан осы ядролық реакторлармен жұмыс істеу тәжірибеміз өте мол. Және де жылда өзіміздің мамандар шетелдерге барып, өзінің біліктілігін арттыруда. Жалпы маман тапшылығы болмайды деп отырсыз ғой? Жалпы маман жағынан енді өзіміздің мемлекетте 5 негізгі жоғарғы оқу орындарында осы ядролық энергетика, ядролық физика мамандықтары бойынша студенттер дайындалуда. Сондықтан маман тапшылығы болмайды. Енді мына сіздің қызметіңізге назар аударсақ, реакторлық құрылғыларды әзірлеу және сынау бөлімінің бастығы екенсіз. Осы орайда мына ядролық реакторлардың қауіпсіздігіне қатысты біраз жұртшылықтың өзінің кішкене күмәні бар екен. Осыны жақсылап түсіндіріп өтсеңіз, мына қазіргі заманауи құрылғылар, жаңа атомдық реакторлар қаншалықты қауіпсіз? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Енді қазіргі таңда салынып жатқан реакторлардың барлығы 3-3 плюс буынды ядролық реакторлар болып табылады. Олардың қауіпсіздігі толығымен негізделген, және де осы уақыт бойынша уақыттың өтуімен артырландырған. Сондықтан қазіргі кездегі реакторлар ең қауіпсіз болып табылады. Және де өзіміздің жұмыс жайлы айтатын болсақ, ұлттық ядролық орталықта қазіргі таңда 4-ші буынды ядролық реакторлардың белсенді аймағын сынау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді ол 4-ші буынды ядролық реакторлар, олар жобадағы реакторлар әлі де жоқ. Сондықтан қазіргі кезде ең жаңа реакторлар, ең қауіпсіз реактор ретінде осы 3-ші плюс буынды ядролық реакторларды жатқызуға болады. Енді қауіпсіздігін толығырақ келесі. 3 плюс, және сіз өзіңіз жаңа ғана айтып өткен 4-ші жаңағы. Енді 3-3 плюс. Солардың айырмашылығы неде? Енді қазіргі таңдағыны 3-3 плюс ядролық реакторлар, олар тек қана қуаттылығымен ғана ажыратылады, ал қауіпсіздік жағы бірдей болып табылады. Енді 4-ші буынды ядролық реакторлар, олар жобадағы реакторлар, олар ядролық отындық циклды тұйықтау үшін ғана арналған. Олар осы сұйық металды шамшаң нейтронды ядролық реакторлар болып табылады. Және олар перспективті, олар әлі жобада. Ал енді 3-ші плюс буынды ядролық реакторларға келетін болсақ, осы реакторлар енді қауіпсіздік жағы өзінің активті және пассивті қауіпсіздік жүйелері бар. Сонымен қатар, егер апатты жағдай туындаған кезде, осы реактор өзін өзі тоқтатып, қауіпсіз жағдайға келе алады. Сонымен қатар енді ауыр апат жағына келетін болсақ, ауыр апат кезінде, егер де белсенді аймағы балқып кеткен кезде, осы балқыма реактор астындағы арнайы бетондық тұзаққа түсіп, сол жерде оқшауланады, және де атмосфераға немесе қоршаған ортаға шықпайды. Нұржан мырза, бізбен хабарласып, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Өңірлерде астық келтіру, кептіру орындарын қолжетімді бағада сұйытылған газбен қамтуда кедергі болмайды. Қазір барлық 6 аймаққа отын жеткізіліп жатыр. Энергетика министрлігі 5,5 мың тонна отын бөлген болса, қалған 14 мың тоннасы өндірушілерден сатып алынады.
шаруалар үшін отын бағасын арзандату мемлекет есебінен жүргізіледі. Астықты аймақтардағы кептіру орындарына 209 мың тоннадан астам дизель отына кестеге сай жеткізілді. Вице-премьер Серік Жұманғарин күзгі дала жұмыстары жөніндегі жедел штабтың отырысын өткізді. Жиын барысында элеваторлардың астық қабылдауға дайындығы пысықталды. Бүгінгі дейін 7,5 мың гектарға жуық алқапта орақ түсті. Бұл жалпы көлемнің 44%. Әр гектардан орта есеппен 14,6 центнерден өнім алынуда. 11 миллион тонна астық бастырылды. Отырыс соңында Серік Жұманғарин жиын терім науқанында тарифтердің көтерілуіне жол бермеуді тапсырды. Айта кетерлігі, қыркүйек айынан бастап еліміз Орталық Азия елдеріне 132 мың тонна астық жөнелтті. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 2,5 есе көп. Ай соңына дейін 250 мың тонна астықты экспортқа шығару көзделіп отыр. Отандық медициналық ұйымдардың 45% ұлттық аккредитация талаптарына сай емес. Бұл туралы бүгін бүкіл әлемдік емделуші қауіпсіздігі күніне орай өткен халықаралық шарада айтылды. Еліміздегі аккредитациялы ұлттық жүйесі 2009 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бұл жүйені денсаулық сақтау саласы бойынша халықаралық қауымдастық мойындаған. Алайда ұсынған талаптарға ұмтылмайтын емдеу мекемелері аз емес. Осы тұста елордада өткен ауқымды шараға жиналған халықаралық сарапшылар денсаулық сақтау саласындағы маңызды тетіктерді талқылады. Мемлекеттен қолдау көргін келсе, науқас үшін қауіпсіз, сапалы орта жаса. Міне, бүгінгі шарада саланың сақа сарапшылары осылай дегенді айтты. Оның үстіне мекеме міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында қаражат алса, барлық талаптарға сай болуы тиіс. Себебі емделушінің қауіпсіздігі басты назарда. Өкініштісі сол, Қазақстандағы барлық емдеу мекемелерінің жартысына жуығы сапа стандартына сәйкес болмай отыр. Кез келген медициналық ұйым, аурухана емес, емхана болсын, олар өздері белгілі бір сапа стандарттарын енгізеді және ерікті түрде тексеріс комиссиясын шақырады. Ол тексеріс комиссиясы аккредиттеу процедурасы деп аталады. Жеке арнайы оқытылған, оқытудан өткен 3-4 адам келіп тексереді жаңағы медициналық ұйымды. Тексергенде нені тексереді? Барлық медициналық ұйымның қызметінің барлық жағын тексереді. Дәрілер қалай қоймада тұр? Су асастық емес па? Ол дәрінің срогы өткеткен жоқ па? Науқасқа дәрігер дұрыс дәрі тағайындады ма? Ем дұрыс өтіп жатыр ма? Медбике дұрыс уақытында дәрілерді берді ма? Чекан дәрі ол бір мысал, бірақ бұл 14 түрлі мәселені тексереді. Осыдан біраз уақыт бұрын үкімет басшысы еліміздегі денсаулық сақтау мекемелері халықаралық GCI стандартына сай болуға жеттігін айтқан болатын. Әзірге тек 9 медициналық ұйым ғана халықаралық стандарттарға сәйкес келеді. Жалпы соңғы 5 жылда 400-ден астам емдеу нысаны бой көтерген. Демек сан мен сапаны қатар алып жүру міндеттеледі. Біздің сарапшылар төбеге дейін шығады, подвалға дейін түседі, жан жақты қоршаған ортаны қарайды, инфекциялық бақылауды қарайды, емдеуді қарайды. Ол бәрі бізде бағалау түрінде өтеді. Біз контрольдік бақылайтын орган емес, біз ол мекемелерге өзіміздің әдістемізді жүргізіп, және де қалай дұрыс болатыны туралы жолын көрсетеміз. Пациент мекемеде құламау керек. Зардап шепке бөрек. Мысал үшін ол науқастар қандай болса да өзінің бір қауіпсіз ортада сезінген туралы біздің стандарттар бәрін тәптіште болын бәрін жазылған. Еліміздегі ұлттық аккредиттеу орталығы тымды елдер арасында тек Қазақстанда бар. Оның сапа стандартын әлемдік ұйымдар мойындаған. Бүгінде көршілес елдердің медициналық ұйымдары Қазақстандық аккредиттеу орталығының бақылауынан арнайы өткен. Қазақстандық ұлттық аккредиттеу орталығының бақылауынан біздің елдің 9 медициналық ұйымы сәтті өткен. Міне, бүгін алғаш рет Өзбекстандағы ана мен бала денсаулық орталығының Хорезм филиалы халықаралық аккредитациядан өтті. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Жалпы сапа стандарттарын енгізу уақыты күш-жігерді қажет етеді. Сарапшылар еліміздегі медициналық мекемелердің сапаға сай болу үшін арнайы ұлттық аккредитациядан өтуі қажеттігін айтады. Бұл шара ерікті түрде жүргізіледі. Яғни кез келген өзіне сенімді ұйым ұсынылған сапа стандарттарын қабылдай алады. Айнұр Қуатқызы, Абдухамит Бөлекбаев, 24 кейзет. Ұлт саулығын нығайту үшін кешенді шараларда қолға алып, халықты әлеуметтік қолдау жүйесін жаңғырту керек. Президент халыққа жолдауында осылай дегені белгілі. Яғни, биыл денсаулық сақтау саласына бюджеттен 3,3 триллион теңге қаржы бөлінді, бірақ оның нәтижесі әлі көрініп жатқан жоқ. Ал медицина саласының сарапшылары медицина сапасын көтеру және пациент қауіпсіздігін қамтамасыз ету қажет деп отыр. Бұл туралы Астанада өткен халықаралық конференция барысында айтылды. Ал айтулы шараның басқасында болған тілшіміз Айнұр Қуатқызы студияға келіп толығырақ
шолу жасауға дайын отыр. Айнур, кеш жарық. Я, сонымен, бүгін емделушінің қауіпсіздігі күні ғой. Елімізде ем алушыларға қазір дұрыс күтім жасалып жатыр ма? Я, рахмет, Арман Малтайұлы. Жалпы, салаға бөлінген қыруар қаржы қаржыны жоғарыда өзіңіз айттыңыз. Науқастарға мемлекет кепілдік берген қызметтерді ақылы негізде алуды, немесе бірнеше ай бойы кезек күтуді ұсыну жайттары аз емес. Бұл жайтты президент өз жолдауында да айтқан болатын, яғни бір-біріне байланысы жоқ ондаған бағдарлама мен ақпараттар базасы көпшілікті әбігерге салды. Сондай-ақ осы тұста мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегін келтіргім келіп отыр. Әлемде науқастарға дұрыс күтім көрсетілмегендіктен көп олардың 10% келеңсіз жайттарға тап болады екен. Амбулаториялық жағдайда 10 науқастың 4-і дәрігердің қателігінен зардап шегіп, денсаулығымен сыналып жатады. Мамандар мұндай тәуекелдердің алдын алу және келеңсіз жайттарды барынша азайтуға шақырып отыр. Сондай-ақ дәрігердің адам емдеудің орнына қағаз толтырып уақыт өткізетін есіп жатырмыз. Президент тапсырмасына сай бұл проблема енді түбегейлі шешілетін болды. Яғни бірыңғай медициналық ақпараттық жүйе құрылады. Бұл қарапайым емделушінің жағдайына қарай жасалып отыр десек те болады. Енді осы тұста сізді сұрағыңыз болса. Жалпы мына науқастардың қауіпсіздігі туралы сөз қозғап отырмыз ғой. Енді осы жерде сұрағым келіп отырғаны, мына науқастардың қауіпсіздігі бірінші кезекте әрине жаңа медициналық мекемелердің қызметіне байланысты. Осы орайда медициналық мекемелердің қызметі қазір қаншалықты? Осыдан біраз уақыт бұрын сала министрі Ақмарал Әлназарова еліміздегі бірқатар емдеу нысандарының тозып кеткенін айтқан болатын. Бүгінде медициналық нысандарды заманауи жабдықтармен жарақтандыру және күрделі жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Денсаулық сақтау инфрақұрылымы цифрлық картасы әзірленеді, ал халықаралық сарапшылар еліміздегі медициналық мекемелердің тек 55% ұлттық аккредиттеу орталығынан өткенін айтып отыр. Бұдан бөлек халықаралық бағалау деген бар, яғни бүгінде әлемдік GCI стандартының бағалауынан еліміздегі тек 9 медициналық ұйым сәт өткен екен. Біздің медицина мекемелерін сапалы медициналық көмекті көрсету үшін олар бір неден өту керек. Аккредитация дейді. Ол былай айтқанда сырттан көз бұл мекемеге. Маманы қандай, ол сол ғимараты қандай, ішіндегі жабдықтары қандай, жазып беретін дәрілердің сапасы қандай деген. Біздің жүйеге сырттан қарау. Біз өзіміз іш жағынан қараймыз деп көп нәрсені көрмейміз. Ал мына мамандар, эксперттер соны қарап, одан кейін мына дүниежүзілік деңгейдегі бағдарламалар енгізіп, соны үйреніп, ол ең бірінші сол мекемеге пайдалы. Науқастың қауіпсіздігіне байланысты тағы бір айта кетерлігі, еліміздегі онкологиялық қызметтің тарифі 20%-ға төмендеді. Өткен жылы азаматтарды емдеуге бөлінген 30 миллиард теңгеден астам қаржы екінші деңгейлі банктердегі медициналық ұйымдардың шотына аударылды. Қазірде бюджет әрбір теңгесін оңтайлы пайдалану шаралары қабылданып жатыр. Мәселен, қаражатты орынсыз пайдалануға жол берген адамдар жауапқа тартылады. Бәрі бақылауда, сонымен қатар қазір медициналық ақпараттық жүйелер дәрілік заттарды есепке алу саясаты пысықталып жатыр. Мендегі бары осы, сізге рахмет. Я, Айнур, сізге де рахмет. Шолуыңызға құрметті көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік. Шолу жасаған тілшіміз Айнур Қуатқызы, ал біздің эфирімізді одан әрі жарнама жалғастырады. Алыстамаңыздар, бір минуттан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Хабарымызды жалғастырайық. Елімізде есірткі саудасы қызып тұр. Биыл 7 айда есірткі саудасына қатысты 5000-нан астам қылмыс тіркеліп, 20 тоннадай синтетикалық есірткі тәркіленген. Бұл жөнінде Түркістанда нашақорлыққа қарсы ұйымдастырылған форумда айтылды. Есірткі бағасының қолжетімдігі, интернет арқылы сатып алу мүмкіндігі, жасөспірімдердің ата-анасының бақылауынсыз қалуы бұл індеттің тез таралуына жол ашып отыр, дейді полицейлер. Соңғы 8 айда Түркістан облысының өзінде есірткінің заңсыз айналымына қатысты 541 дерек анықталған. Облыста 300 келіге жуық есірткі тәркіленді. Мемлекетіміздің қауіпсіздігі тек заң органдарын ғана емес, сіздер сияқты
белсенді жастарға да тікелей байланысты. Сіздер, еріктілер, жастар ретінде қоғамның ең алдыңғы шеңберінде жүрсіздер. Әрбір адамға қолдау көрсетіп, дұрыс жол сілтейсіздер. Жастардың таңдауы біздің болашағымыздың кепілі. Сондықтан сіздердің күштеріңіз, ниеттеріңіз, жүректеріңіз осы күресте шешуші рөл атқарады деп біз сенеміз. Биыл елде міндеттен тыс жұмысқа жегілгендер саны 300 артқан. Ал былтыр арқынан тыс жұмыс істеу дерегі бойынша 60 жағдай тіркелсе, биыл олардың саны 200-ге жеткен. Жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы кикілжіңнің себебі неде, мамандар не дейді? Толығырақ тілші тарқатсын. Астана тұрғыны Немат Алиев қаладағы құрылыс компанияларының бірінде жұмыс істеген. Іргетасы мен қабырғасын тұрғызып, шатырына дейін жапқызған жұмыс беруші көк тиын да төлемепті. Жарты жыл бойы еңбек ақысын ала алмаған жұмысшы полицияға да сотқа да арызданған. Бірақ құрылыс компаниясы мен еңбек шартына тұрмағандықтан құзырлы органдардан көмек болмаған. Ақыры кәсіподақтар федерациясының көмегімен 2 миллион теңгесін өндіріпті. Кто вот это нам должен был? Құрылыс компаниясы бізге еңбек демалсын, және қосымша сияқылар беру керек екен. Өз құқымды білмегендіктен бәріне келісіп жұмыс істей бергенмін. Уақытылы жалақымызды төлемеген соң біз компания басшысын іздей бастадық. Көмекшілері ол шетелде жүрде басшысына шаң жуытпады. Немат секілді құқығы бұзылған 2000-нан аса азамат кәсіподақтар федерациясына шағымданған, ал ұжым болып басшылық жұмысына арызданғандар саны 65. 2000 жоғарының соның 77% сотқа дейін шешу мәселелері қаралды. Кейбір жұмысшылар өздерінің құқықтарын білмеу себепті өзін қорғай алмай қалады. Ол кезде бізге жүгінуге болады. Жауапты министрлік өкілдері көрсеткіштің өсуін халықтың құқықтық сауатының артқанымен байланыстырады. Алайда жұмысқа орналасып тұрып еңбек шартын оқымайтындардың саны әлі де көп екен. Көбінесе енді жұмыскерлерге ең маңызды жалақы болса болды, тек жұмыс жасап кете береді. Арман қарай енді заң талаптарын өздерінің қағаз жүзінде негізгі білмей жатады. Қазіргі таңда 8 ай қорытындысы бойынша 4319 тексеру жүргізіліп, 6890 заңбұзушылықтар анықталған. Оның ішінде еңбек қатынастары бойынша көп бөлігі, басым бөлігі еңбек қатынастары бойынша 5095. Биыл еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі еңбек құқын бұзған жұмыс берушілерді жедел анықтау мақсатында цифрлық карта әзірлеген. Бұл жүйеге 13 мыңнан аса кәсіпорын қосылған. Нәтижесінде жұмысшылардың құқығын елемейтін даулы мәселе туындаған 363 кәсіпорын анықталған. Егер жұмыста құқығыңыз бұзылса, бірінші еңбек инспекциясына шағымдан аласыз. Ал олар ешқандай шара қолданбаса, онда әрі қарай сотқа жүгінуге болады. Ал әу баста жұмыс берушімен келісімшартқа отырмасаңыз, онда бәрі бекер болуы мүмкін. Себебі сотта тек заң жүзінде келісімге отырған жұмысшының құқығын қорғау жеңілірек. Жалпы жыл басынан бері Астанада 95 жеке тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Еңбек құқықтары көбіне тамақтану саласында, күзет фирмаларында, құрылыста бұзылады. Қалам Қасын Санбай, Марат Диханбаев, 24 кезет, Астана. Былтыр құқығын қорғай алмаған жұмысшылар саны 1100 болса, биыл бұл көрсеткіш 2000-нен асып жығылған. 2023 жылы еңбек шартынсыз 150 жұмысқа қабылдау жағдайы тіркелсе, биыл олардың саны 347-ге жеткен. Ал уақытылы жалақы төлеуден жалтарғандар саны 900-ден 1625-ке дейін өскен. Бір жыл бұрын артық іске жегілгендер саны 60 болса, биыл 200-ге жуықтаған екен. Жалпы елімізде 259 кәсіпорынның қарапайым 16 мың жұмысшының маңдай тер табан ақысын төлемеген. Ол компаниялардың халық алдында бақандай 3 миллиард 800 миллион теңге жалақысы қарызы болған. Мамандар оларға бұл әділетсіздігі үшін 34 миллион 600 мың теңге айыппұл салған. Қазір 14700 жұмыскердің жалақылары берілген, жалпы сомасы 2 миллиард 800 мың теңгені құрап отыр. Қостанай облысында тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға пәтер кілттері табысталды. Бұл жолы арқалықта баспанасы қалған отбасыларға 5 қабатты үй қолданысқа берілді. Көптің қуанышына тілшіміз куә болып қайтты. Мына 5 қабатты үйдің құрылысы мамыр айының ортасында басталған. Құрылысшылар күн суытпай пәтер кілттерін иелеріне табыстаймыз деп уәде берген. Айтқандай сөзінде тұрды. 50 пәтер Арқалық қаласы Амангелді мен Жангелдин аудандарының тұрғындарына берілді. Олардың баспанасы тасқын кезінде жарамсыз деп танылған.
Амангелді ауданы Аққысы ауылында тұратын Жұмахан Тұрмағанбет бүгін отбасымен Архалыққа қоныс аударды. Себебі табиғи апат кезінде тасқын су ауылдағы шаңырағын шайып кетті. Енді жаңа көп қабатты үйден үш бөлмелі пәтер алып қуанышқа кенелді. Баспананың ас үйі тоңазытқыш, газ пешімен қоса жиһазбен толық жабдықталған. Кең әдемі үй алып тұрмыз. Қуаныштымын кемпіріміз екеуміз. Балаларым бәрі сыртта ғой. Қалада біз екеуміз ғана қалғанбыз. Рахмет деп перед пенсия как раз. Следующий год уже маған пенсия 62-демін жасым. Қуаныштымын. Басшыларға рахмет, фирмаға рахмет. Тасқыннан кейінгі сараптама қорытындысы бойынша Арқалық пен оған жақын елді мекендердегі 135 үй жарамсыз деп танылған. Қала әкімінің орынбасары Абзал Тәшімовтың сөзінше, зардап шеккен барлық тұрғындарға пәтер алынды. 111-не пәтерлер сатып алынып берілді. 19-ы мына салынып жатқан жаңа үйден берілді. 5 қыстақтарды салу үшін арнайы қордан қаражат бөлінді. Енді 111 пәтердің ішінде 31 пәтері Қазақстан Республикасы үкіметінің резервінен сатып алынып берді 405 миллион теңгеге. Баспанасы жөндеуге келмейтін арқалықтықтарға қалған пәтерді сатып алу үшін 1 миллиардтан аса теңге жұмсалды. Оны қоғамдық қорлар мен кәсіпкерлер қаржыландырды. Мерей Байет, Наталья Строкова, Сергей Трахтенберг, 24 кезет, Қостанай облысынан. Тағы бір жағымды жаңалықты назарларыңызға ұсынайық. Қазақстандық жастар Францияда өткен 47-ші World Skills халықаралық чемпионатынан 7 медальон жеңіп алды. Ұлттық құрама мүшелері үшін бұл тарихи жетістік. Әлемнің үздіктерін басып озған дарындарымызды жақындар әуежайдан сән салтанатпен күтіп алды. Тілшіміз тарқатсын. Астана әуежайында бүгін адам қарасы қалың. Олар Франциядан келе жатқан жеңімпаз жастарды күтіп тұр. Лионда өткен 47-ші World Skill халықаралық чемпионатында құрама қоржынына 7 медальон түсті. Үздіктер қатарында шымкенттік студент Айгерім Досова да бар. Ол сән технологиясы номинациясы бойынша ел намысын қорғады. 26 мемлекет қатысты. Бұл дегеніміз бүкіл World Skills тарихындағы ең көп мемлекеттер осы Францияда жиналды. Үздік Китай, Сингапур, Япония мемлекеттері. Мен мақтан аламын, әрине Китай мемлекеті бірінші орындарды алды, бірақ бір мақтан алатын Сингапур мен Японияны озып шықтым. Жарысқа 69 елден 1500-ға жуық колледж студенті келген, ал Қазақстаннан 32 қатысушы және 30 халықаралық сарапшы барды. Жалпы командалық есепте еліміз жақсы нәтиже көрсетті. Еліміз 2014 жылдан бастап World Skills International қозғалысының мүшесі болса, 2016 жылдан бастап Euroskills қозғалысының мүшесі болып келе жатыр. Содан бері міне биыл 9-ші рет біздің балаларымыз қатысуда. Ең алғашқыда 5 қана компетенциядан қатысса, қазіргі таңда 30 компетенцияға дейін ұлғайды. World Skills International 25 жасқа дейінгі жас мамандардың кәсіби дағдыларын анықтауға және дамытуға бағытталған ірі халықаралық жарыс. Былтыр Қазақстан құрамасы Гданьск қаласында өткен Euroskills чемпионатында алғаш рет 2 медаль және 4 медальон жеңіп алды. Серік Селебайұлы, Айбек Ақшұлақов, 24 кезет. Петропавл қаласында Таза Қазақстан акциясы аясында 250-ге жуық іс-шара ұйымдастырылды. Бұл жолы белсенділер Абылай хан резиденциясы мұражайлық кешен аумағын жинап, орман алқабын ретке келтірді. Халықты тазалыққа баулыған бастамаға аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да қатысып айтты. Бұл солтүстік Қазақстан облысының киелі жерлер картасына енген Абылай хан резиденциясы мұражай кешені тазалықты сүйетін жастар кешен айналысын күл қоқыстан тазартты. Шараға 50 адам қатысты. Біз осы жерді таңдаған себебіміз өткені Абылай хан резиденциясы біздің өңіріміздің солтүстік Қазақстан жерінің ең киелі жерлерінің бірі деп саналады. Және де біз жастар болып, және де қала тұрғындары болып осындай біздің қасиетті жерлерімізді тазалықта сақтауымыз қажет. Белсенділер қала шетіндегі орман алқабында ұмытпат колледж студенттері өзара командаларға бөлініп, қоқыс жинаудан сайыс ұйымдастырды. Бастысы жарысу емес, тазалықтың сақталуына атсалысу, дейді жастар. Осы біздің Қазақстанымыздың, қаламыздың тазалығы ол бізден басталады, жастардан, тазалық жастардың қолында. Сол себепті әрбір қоқыс болсын, өз артымыздан жинап жүрейік. Ол өзіміздің болашағымыз үшін. Сол себептен бұл акцияларды мен қолдаймын. Өңірде осы күнге дейін Таза Қазақстан акциясына 150 мыңға жуық адам қатысыпты. Олар экологиялық шараларды апта сайын ұйымдастырып, халықты қоршаған ортаны таза ұстауға шақырады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, 24 кезет. Өскемендіктер де Таза Қазақстан акциясы аясында жаппай сенбілікке шығып, қалалық полигонға баратын жолдың жан-жағын күл оқыстан тазартты.
себебі полигонға жетпей, қоқысты әр жерге төге салатындар көп. Тазартылған аумақты енді экопатруль бақылауға алады. Ал студенттер тау баурайындағы Панкратиев бағына 100 түп таңғурай, 100 түп қаражидек және қарақат етті. Сонда шырша көшеттерінде отырғызды. Все, что мы сейчас предпринимаем, это... Менің ойымша, осы акция біз үшін ғана емес, бізден кейін өсіп келе жатқан іні қарындастарымыздың жеке тұлға болып қалыптасуына үлкен үлес қосады. Тал егу деген адамға ерекше әсер беретін іс екен. Кейін сол өткен талымыздың қалай өсіп өнгенін өз отбасымызбен келіп көрсем, балалармен бірге тамашаласам, нағыз тәрбие сабақтастығы осы деп есептеймін. 24 кезет арнасының тілшілері бүгінгі күнді осылай қорытты. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.